Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Менің каналыма қош келдіңіздер. Менің атым Гүлжан. Осы каналға жазылып, лайк басып, комментарий жазып кеттіңіздер достар. Достар, бүгін сіздермен бірге айхербтағы детский витаминдер туралы айтатын боламыз. Бұл жерде мен біраз витаминдер алып келдім. Үйде бар витаминдерді қазір ішіп жүрген. Но бірден айта кетейін, айхербта витаминдер саны өте көп, именно балаларға арналған достар. Сондықтан тоже кішкене айтып өтетін боламын. Достар, біз ішіп жүрген витаминдер почти что пустая банка. На жерде Flintstones деген витамин с железом. Вот, тоже өте мықты витаминдардың бірі. Айхербтағы көп дәрігерлер назначают именно анемиясы балаларға, железо жетіспейтін балаларға, енді ет жемейтін, алма жемейтін балаларға. Фирмасы Bayer деген. По идее, этот бренд можно приобретать в этих обычных аптеках. Егер обычный аптека кіріп көрсеңіздер, достар, мүмкін табатын шығарсыздар. Айхербта тоже бар. Бағасы плюс-минус 5.000-6.000 арасында. Достар, айхербта витаминдер саны жалпы бағасын айтқан кезінде точно айта алмаймын, өйткені ол жерде баға тоже әртүрлі болып тұрады, доллардың курсына байланысты. Екіншіден, ол жерде біз НДС төлейміз Қазақстанға өткен кезде товар. Сондықтан в любом случае сайттағы бағасынан сәл қымбатырақ аласыздар. Это факт. Вот, бұл жерде только железо емес, достар, мен көріп отырғаныңыздар, это поливитамин. То есть здесь есть витамин С, А, Д, Е, тиамин, рибофламин, В6, фолиевая кислота, биотин, железо, йод и цинк. Поливитамин достойный, обратите внимание. Енді бұл жерде, достар, 60 штук күніне сіздер біреуден бересіздер. Да, ал егер балаңыз 2-3 жаста болса, онда бір таблеткасын бөліп бересіздер деп жазған. Мен балаларым уже 3-тен асып кеткен, 3 ұлым бар, 3 ұлыма осы витаминді бердім. Так, ішінде қалды ма, не помню, қалмапты, но на вкус приятный. Балалар с удовольствием ішеді, достар. Вот, Flintstones, но кәдімгідей таблетка тістеп шайнап жеуге болады. Вот. Және де, достар, біз ішкен витаминдерден бренд Vitables, такой витамин, бұл жерде кальций, чуть есть магний. Потому что магний с кальцием хорошо усваивается в организме, сондықтан көбісінде бірге жүреді екеуі. Вот, бұл жерде кальций 90 штук депті, күніне, достар, екеуден ішесіздер, сонда бір ыдысы бір балаға 45 күнге жетеді. Бұл жерде ашып көрсете аламын, бар. Такие вот зверюшки, форма зверюшки, кәдімгі шайнап жейсіз. Бор сияқты. Енді я так думаю, бұның дәмі тәтті, мен балаларды с удовольствием жейді. Но кішкентай балам, 4-тегі балам жемейді, потому что оған именно мармеладка түрі ұнайды. Сондықтан үлкен балаларға, шайнап жейтін балаларға берсеңіздер болады. Кальций, мына жерде дозасы, кальцийдің 250. Приличная доза. Үлкендерге суточная доза 1000 болса, балаларға мына жерде 250, я думаю, нормально. Если 2 таблеткасын ішсе, онда 500 болады. Нормально, да? Половинасын, өзінің нормасын орындап тұр. Вот, обратите внимание, вот такой вот кальций есть. И, пользуясь случаем, айта кетейін, достар, айхербта кальцийдің түрі өте көп. Өте көп. Жидкий кальций да бар, мармеладный кальций да бар в мармеладе. Скоро у меня будет поступление, мен балаларға заказ берген, жақында келеді, достар, көрсетем. Сол жерде мен мармеладкасын алдым ғой деймін, қателеспесем. Потому что распродажа келесі болып жатты. Заказ өте көп айхербта. И не бар, соны алуға тырыстым. И то мен алып үлгердім, уже в наличии жоқ болып қалды көп витаминдер. И маған доставка жібермей, осы буквально на днях только бері қарай жіберді. Скорее всего, складта болмай қалды, олар уже жабайын десе, біз уже заказ беріп үлгеріп жатырмыз, сондықтан олар алды күтіп складтан салып отыр ғой деймін, доставкасы болғанын күтті ғой деймін. В общем, кішкене кешігіп келіп жатыр заказдарымыз. Вот, потому что вот все хотят витамина айхерб, все покупают. Әлем бойынша, достар, бір Қазақстан ғана емес, әлем бойынша заказ береді осы сайттан. Вот.
Сосын мен жақында ғана ашқан витаминым ол мынандай омега. Бренд называется Now. Тоже аптекада сатылуы әбден мүмкін, қыздар, потому что бренд Now сотрудничает с iHerb, сотрудничает с обычными аптеками, да, оффлайн аптеками. Сондықтан может жақтан қарап көрсеңіздер болады. Мүмкін ота кішкене арзан, мүмкін қымбат, енді точно білмедім. Мына жерде 60 штук, бұл жерде рыбий жир, балықтың майы. Вот, и күніне екеуден деп жазылған. Енді бұл жерде бұны мен кішкентай қызыма беріп жатырмын. Қызым бірден асты, с удовольствием жеп жатыр. Так, сейчас покажу вам. Вот такие вот рыбки. Такие вот рыбки малюсенькие. Но на вкус приятный. На енді сырты желеобразный ғой, желеобразный, но ішінде жидкий кәдімгі балықтың майы. Вот. Осыны берем қызыма. Вот, омега-3 ол улучшение нерв жүйесінің, жүйке жүйесінің дұрысталуы, баланың қалыпты дамуы, өсуі. Рыбий жир вообще үлкен кісілерге де самый полезный, да. Вот, постоянно рационда болу керек. Енді күнде балық жеп жатқан жоқпыз, рыбный продукттың қолданып жатқан жоқпыз. Енді сол недостачаның орнын осындай витаминмен толтырып отырамыз, достар. Вот. Потом же тағы да айта кетейін, достар, бұл iHerb'та бір-ақ түрі емес. Омеганың түрлері өте көп. Детский, есть жидкий, аузына қасықпен құйып жібересіз. Есть мармеладные, енді мармеладные кішкене қымбатырақ тұрады, достар. Есть вот такие вот этих желеобразные, еще жидкие. Еще какие виды есть? Балықтың майынан жидкийін қойдым. Я, біз жидкийін іштік, но балаларым что-то онша ішкісі келмеді. Сондықтан мен көбісіне мармеладный алам. И то ол да көбісіне сайтта болмай қалады. И енді осы түрін көріп жатырмын. Сосын тағы да бір көрсететін нәрсе, ол мынандай вот витамин. Енді мүмкін көбісіңіз бұны білмейтін шығарсыздар. Өзімде осы методом тыка осының витаминді көріп қалдым. Бұл эпикор деген балаларға арналған. Бұл іші ауырып қалатын, именно пищеварение, ас қорыту жүйесі дефектісі бар балаларға арналған витамин. Как бы сказать, пребиотик сияқты тамақтың тез-сіңуіне көмектеседі. Бұл, как бы сказать, биологически активный живой организмдер. Вот, 120 штук здесь. И күніне біреуден деген. Мен бұны өтірік айтпен тек үлкен балама берем, оның жасы 9-да. Іші ауырып сөйтіп қалған кезінде ғана берем. Негізі постоянно основада берсе болады еді. Вот. Бұл витаминді менде сіңілім педиатр, сонда ол осыны айтып көрдім қалай болады деп едім. Ол я ішуге болады деп солай кеңес берді. Мынандай капсулада іші порошок. Ашқан кезде порошок. Можно суға езіп беруге, енді капсуланы жұтпай жатса. А мен олым капсуламен жұта береді, сондықтан капсуламен бере берем. Енді капсулы прям не столько большие, үлкен кісілерге қарағанда кішірек капсуласы. Вот, мындай ватамен жабылып тұрады. Енді, достар, iHerb'та срок годности бәрі жазылып тұратындай жерінде. Вот. 922. В принципе, наның менде кішкене уже срогыда келіп қалған екен. Достар, мен бұны біраз бұрын алғам, ішінде біраз ғана қыпты. Вот. Потом же, достар, жидкий D3, негізгі кеше осы каналға жазылып, кеше видеомды көрсеңіздер, осы витаминді көрсеткен. Это детский D3, здесь доза 400. Вот, если что, коробкасының суретін жерге қойып кетуге тырысам, или ссылкасын инфобокста. Коробкасын уже біз тастай салыппыз мусорға. Ана жерде 400 доза. Бұл кішкентай тула салған балаларға, новорожденный балаларға. Аузына тамыза саласыздар, ішінде наклонять етсеңіздер, кәдімгі капает, кәдімгідей тамақ пісіретін май сияқты дәмі да, қатты сондай яркий дәмі жоқ. Ішінде менде біраз ғана қалды. Дочам аузына құйып жүрем, дочам жасы 1-де. Вот. D3 California Gold Nutrition деген көп қыздар осыны именно заказывают. С рождения көп педиатрлар назначают. И бағасы да көпсінде распродажада тұрады. Қарап алсаңыздар болады, достар. Бағасы плюс-минус 4-4,5 мың теңге. Мүмкін енді одан да қымбат шығар. Енді басқа кісілер білмедім. Енді өзім ұсынатын бағам осындай, достар. Вот, на жерде сколько? Здесь 10 миллилитров. Ну, ұзақ уақытқа жетеді, достар. Вот, D3 тоже на постоянной основе біздің организмімізге, как и же омега-3.
Достар, осымен видеоны аяқтаймын. Айта кететінім, айхербта детский витаминдер, они рабочие, өте жақсы витаминдер, алуға 100% стоит. Және бағасы сондай қатты қымбат деп айта алмаймын, достар. Барлық категориядан табуға болады. То есть D3 дейсіз ба, витамин С дейсіз ба, мультивитамины, да, жидкие витамины, мармеладные витамины. Все, что хотите, все есть на iHerb. Вот, заказ беріңіздер, витамин алыңыздар балаларға. Балалардың иммунитетін көтеріп, ауыртпаған намного выгодно, да, потому что өзіңіз білесіздер, қазір иммунитет слабый болып ауырады, антибиотики, это все тоже дорогое удовольствие. Вот, сондықтан кеңес беремін мамочкалармен, бірінші рет көріп отырсаңыздар, iHerb сайтқа кіріп, детский витаминдер қарап, өздеріңізге заказ беріңіздер деймін. Және тағы айта кететін сөзім соңында, өзім онлайн курсым бар, iHerbқа заказ беруді білмейтін, немесе беруге қорқатын қыздар болса, хабарласыңыздар, немесе мен арқылы алдырсаңыздар болады, достар. Барлықтарыңызға рахмет. Барлық информациялар видеоның астында болады, комментарийда болады. Сондықтан кіріп, қарап танысыңыздар. Сіздермен бірге болған Гүлжан, сау болыңыздар.